Баршаңызға сәлем достар. Бүгін сіздерге бала кезден сүйіп жейтін тәттім қытырлақ вафлидің керемет рецептін сіздерге ұсынамын. Менің видеомды соңына дейін қараңыздар. Маған тіркеліп кетіңіздер. Вафлиді дайындау үшін алдымен 3 жұмыртқаға қантымызды қосып, жақсылап араластырып аламыз. Содан соң 1 бокал жылы сүтімізді қосып, қайтадан араластырамыз. Сұйық май қосамыз. 40 граммдай. Қайтадан араластырып, енді ұнымызды бөліп салып араластырамыз. Мен бұл жерде сәл ғана ас содасын қостым, бірақ бұл міндетті емес. Достар, қамырымыз дайын болды. Енді оны арнайы вафельницаға пісіріп аламыз. Вафельницамызды қыздырып алғаннан кейін бетіне сұйық май жағып, вафлимізді пісіріп аламыз. Вафельницаға 1 қасықтан сала отырып, 1-2 минутта пісіріп аламын. Вафлиміз дайын болды. Тәтті, қытырлақ. Енді оны формаға салып әсемдейміз. Вафлимізді екінші дөңгелек форма қылып ораймыз. Бұны қолдың көмегімен жасасаңыздар болады. Өте оңай жасалады. Достар, егер де менің рецептім сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, маған тіркеліп кетіңіздер. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Сіздермен несібелі ас болсын. Сау болыңыздар, достар.